Бағдарламамыздың ұжымының атынан Қазақстан Республикасының барлық әскери адамдарын кәсіби мерекелерімен шын жүректен құттықтаймыз. 24 кезе телеарнасында жаңалықтар уақыты сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Итальян және испан сазгерлерінің әсерлі әуендері, сондай-ақ неаполитандық әндері Астана опера театрының камералық залында Севильядан Неапольге дейін атты концертте шырқалды. Бельканто салоны концерттер топтамасын толықтырды. Бұған дейін онда ерте дәуірлердің түрлі әуендері шырқалған еді. Ал бұл кеште көпшілікті латын әуенінің сарыны қуантты. Туындылар өте әдемі, лирикалық. Бүгінде сіздердің алдарыңызда менің керемет әріптестерім мен өнердегі жолдастарым өнер көрсетпе. Бүгінгі концерт сәтті өтеді деген ойдамын. Біз бұған қатты дайындалған едік. Айзада Капановамен бірге Медет Чотабаев испан тіліндегі сазгер Аугустин Лараның «Гранада» туындысын шырқады. Астана опера театры қонақтары әртістерінің жеке орындауларының да куәгері болды. Мое произведение, которое я буду петь сегодня. Мен бүгін орындайтын шығарма «Парла да ми аморе Марио» деп аталады. Керемет әдемі неаполитандық ән. Мен оны Қазақстанда болсын, басқа елдерде болсын жиі орындап жүрмін. Әсіресе Италияда. Бұл ән үшін менде нағыз махаббат жайлы ән. Эта песня, естественно, про любовь. Концертте өткен ғасырдың белгілі сазгерлері: Масне, Бизе, Верди, Россини, Сен-Санс. Сондай-ақ Лиан Каволаның туындылары шырқалды. Кеш академиялық концерт шегінен шығып, солистер тек вокалдық қасиеттерін ғана емес, сонымен қоса актерлік шеберліктерін де көрсете білді. Естеріңізге сала кетейік, бүгін сағат 16:00-де Астана опера мемлекеттік опера және балет театры сахнасында Отан қорғаушылар күніне арналған мерекелік концерт өтпек. Кеш ұйымдастырушылары Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі. Қазақ даласының әуені Қазақ ұлттық өнер университетінің орган залында шырқалды. Мұнда елордалық көрермендер назарына көңілді әзіл ән салып атты концерттік бағдарлама ұсынылды. Кеш жұлдыздары Сарыарқа халықтық музыка ансамблі мен Астана қаласы әкімдігі мемлекеттік филармониясының халық әндері айту бөлімінің солистері еді. Көпшілік үшін нағыз тосын сый Қазақстанның халық әртісі Қайрат Байбосыновтың концертке қатысуы болды. Және барлығымыздың айтатын әндеріміз қалжың әндер, күлдірген әндер, елді жадырату үшін, елді күлдіру үшін, көңілін көтеру үшін мынау алдымызда шу уақыты мамыр айы келе жатыр, міне осы айға лайықтап жаңағы халықтың елдің көрерменнің көңілін көтерейік деген сондай бір жақсы әдемі жылы шу уақыты көңілмен концерт қойып отырмыз. Әртістің өзі айтқандай, ол сахнада жиі өнер көрсетпейді. Себебі уақытының көп бөлігін ол Қазақ ұлттық өнер университетінің оқытушысы болып, халық әншілерін жас ұрпағын дайындау үстінде. Бұл кеште Қайрат Байбосынов балуан шолақтың және өзге отандық авторлардың әндерін шырқады. Бұған қоса Сарыарқа халық аспаптар ансамблі көрермендер назарына өздерінің жеке нөмірлерін де ұсынды. Көпшілікті халық әнінің жас шеберлері Данияр Мұқан, Сәкен Сыздықов және тағы да басқалары бір марқа айтып тастады. Әртістердің алға қойған шығармашылық жоспарлары керемет. Қазірдің өзінде елорда күніне арналған мерекелік шараға белсенді дайындық жасауда. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз.